Biraz 17 gradus, еще салқын. Еще салқын. Жел. А? Жел еще. Пежо, Тенка. Тек сұрақ қоя бер. Ал салқын емес пе жәке? Жоқ, жақсы. Жақсы ма? Дене қызады ғой енді. Ең қызап қазір әбірден Ал тағы түссең, тағы түссең бір түсіп. Кел көрсетейін. Bir düşüş. Al. Bir. Al muz жүріп кетті. Muz жүріп кетті. Al болды. Орамалды белге орап алыңыз. Бұнымен айналысқаныма 10 жылдай болды. Енді біріншіде жайлап үйге түсіп, сосын барып ваннаға түсіп, сосын жайлап сыртқа құдықтағы суды там-тұмдап, сонымен үйрендік. Енді қазір таңертең тұрып, любой уақытта қарды басып, мұздай суға түсіп жүре беремін. Құдықтағы суды шашамын енді. Үйдің қасында мынандай үкі жоқ қонды. Бұл енді денсаулыққа жақсы. Қан айналып, мынада қазір мен тоңып тұрған жоқ, қазір денем қызып тұр. Енді жастар осылай болса екен деп ойлаймын. Жастардың денсаулығы мықты болса екен деймін. Мен бір мақтанып жатқан жоқпын. Жасым 60-тан енді шығады. Жастар осыған бет бұрса екен, мұздай суға жуынса екен, жүгірсе екен, денсаулығын күтсе екен. Енді темекі бар, басқаша бір ішімдіктердің бәрін тастап, көңіл бөлінсе екен деген ойдамын. Одан басқа ештеңем жоқ. Денсаулығым жақсы. Жасым қазір 60-тан. Давление 120-80. Любой уақытта. Таңертең ерте тұрамын, тамақ көп ішпеймін. Тамақтың бәрін шектеймін. Салқын суға күнде түсе беремін. Таңертең жуынғанда мен далаға шығып, қарға аунап аламын да, мұндай суға жуынамын. Бұл керек зат. Мынау адам өзін настроить етсе, өзін дайындаса, соған адам қалыптасады. Дене бітімі жақсы болады. Денсаулығы жақсы болады. Тамақты ашу керек, жатарды ашу керек. Таңертең лимонмен, өзі өткен жылда айтқаным, осындай интервью алғанда, лимонмен су ішесің, құрма салып. Аздап тамақ ішесің. Кешкі 6-та, 6:30-да тамақ тоқтату керек. Енді тойға барғанда суын ішіп отырамыз, басқа ештеңе жоқ. Жақсы. Өзім, жоқ, бұрынғыдан да жақсымын. Өзімнің қатарымнан да жақсымын. Кейде жас жігіттен де жақсымын. Кейбір жас жігіттерді көрін, тоңып бүрсеңдеп жүрген. Мен оған қасында жақсымын, тоңбаймын. Өзіміз кәсіпкеріміз, мал шаруашылығымен айналысамын. Семьямда 4 балам, 1 қызым бар, немерелерім бар, 3 келінім бар. Жақсымын, шүкірмін.